Сәлеметсіз бе, құрметті көрермені, каналымызға қош келдіңіз. Ұлттық банктің валюта бағамдары турсындағы жаңалықтарын алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, онда арнамыздағы подписяте және де бір ғана лайк түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Кеше кешке саудада доллардың орташа бағамы 0.72 теңгеге төмендеп 449.105 теңге болып отыр. Қоштушка қызының мәліметінше, Астанада доллар бағамы 444-448 теңгеден, Алматы доллары есе 444.105 450 теңге аралығында сатылып тұр. Ұлттық банктің мәліметінше 19 мамырдағы валюта бағамы мынандай болады. Ақш доллары теңгеге таймастағанда 449.119, евро 484.189, Ресей рублі 5.161, фунт стерлинг 558.184, турк лирасы 22.107, ургайын, украин гривна 12.17, Қытай юан 63.89, қырғыз сома 5.13, сонымен қоса бай эдерхамы 122.33 теңгені құрап отыр. Бізді тамашылауды жалғастырыңыз. Сау саламат болыңыз.